ауыр салмақ дәрежесіндегі боксшыларға да кезек жетіп келді. Құрметті достар, бұл финалдық кездесудегі соңғы жекпе-жек болмақ. Ләззат Күнгейбаева қазір міне Нұрсұлтан қаласының боксшысы. Қызыл бұрышта әлем чемпионатын 2014 жылғы жалпы финалшысы, 2016 жылы Нұрсұлтан қаласында өткен әлем біріншілігінде топ жарған, Азия біріншілігінде жалпы жүлдегер болған 4 рет және 9 дүркін Қазақстанның чемпионы, 2021 жылғы Азияның чемпионы Ләззат Күнгейбаева Нұрсұлтан қаласы. Енді бұл оңтүстік Қазақстан облысы, бұрынғы қазіргі Түркістан облысының тумасы, Шардара елді мекенінде туып өскенін жақсы білеміз Ләззат Күнгейбаеваның. Оның қарсыласы Шымкент қаласынан Дина Исламбекова. 2020 жылғы Қазақстан біріншілігінде финалға дейін жетіп барған еді. Енді бұл жылы, осы жылы сол жетістігін қайталады десек болады кем дегенде. Арман Бүркітбаев бұл жекпе-жекке төрелік ететін қазы. Енді Ләззат Күнгейбаева 9 дүркін Қазақстан чемпионы деді қой, 10-ші рет қазір Қазақстан біріншілігінде топ жару үшін рингке шықты. Бір-бірін жақсы біледі екі боксшы да. Бір-бірімен бұған дейін де жұдырық түйістірген. Бұл жекпе-жекте де қазір техникалық нокаут көріп қалуымыз мүмкін. Аса бір жоғары қарқында басталған жоқ кездесу қазір. Бұл жерде енді ауыр салмақ дәрежесіндегі боксшылар болғаннан кейін асықпай жүріп, осылай ең бастысы дәл соққыларды бағыттауға тырысады. Бұл жерде жылдамдық сондай бір маңызды емес, ең бастысы дәлдік. Әрине Күнгейбаева шеберлік жоғары. Дәл осы әлем Қазақстан біріншілігіндегі финалға шыққан спортшылардың ішінде ең жас үлкені Күнгейбаева. Демек, ең тәжірибелісі Ләззат деген сөз. Ләззат Күнгейбаева жартылай финалда Ақмола облысының боксшысы Валерия Аксенованы жеңген еді. Ал Дина Исламбекова жартылай финалда Диана Магауяваны жеңген еді. Шымкент қаласының екі боксшысы жартылай финалда кездескен болады. Бірінші раундтың қазір бітуіне де аз қалды. Жақсы, Исламбекова қазір бұл жерде апперкот соққысын бағыттады. Дина Исламбекова жартылай финалда Диана Магауяеваны жеңген еді. Шымкент қаласының екі боксшысы жолыққан еді. Жалпы жас боксшылар аса ауыр салмақ дәрежесінде қазір ақтық сынға дейін жетіп келді деп айтсақ болады. Жартылай финалда бокстасқан боксшының үшеуі. Исламбекова 2000 жылда туылса, Магауяева 2003 жылда туылған, ал Валерия Аксенова 2001 жылда туылған. Бұл салмақ дәрежесі, демек, сенімді қолдарда деп айтсақ болады. Ләззат Күнгейбаева өзінің спорттық мансабын аяқтаған тұста бұл салмақ дәрежесінде бізде өте мықты боксшылар жетіліп келуде деп айтсақ болады.
Итак, финальный бой финального дня чемпионата Республики Казахстан. Весовая категория свыше 81 килограмма. Лязат Кюнгейбаева против Дины Исламбековой. Начинается второй раунд. Лязат Кюнгейбаева сейчас идет к центру ринга. Ждем ее соперницу, которая только подошла. И гонг прозвучал, сигнализируя, что начался второй раунд. Ближний бой. Обе соперницы уже давно входят в состав сборной Казахстана. Знают друг друга. Очень неплохо сейчас показывают свое мастерство. Ну, после небольшой паузы, связанной с поправкой инвентаря Дины Исламбековой. Бой продолжается. Лязат Кюнгейбаева сейчас пытается оттолкнуть свою соперницу от себя для того, чтобы провести атаку. Но Дина Исламбек все-таки знает свою соперницу. А здесь Лязат Кюнгейбаева все-таки проводит прямой удар. Очень неплохо. Да, мало опыта у Дины Исламбековой, но все-таки показывает она не по годам зрелый бокс. Является бронзовой призеркой чемпионата мира 2019 года Дина Исламбекова. Чемпионка спартакиады Республики Казахстан 2019 года. Финалистка чемпионата Республики Казахстан 2020 года. И уже и в 2021 году также является финалисткой. Станет ли она чемпионкой? Сейчас мы с вами увидим. Показывает нам угол Лязат Кюнгейбаевой, где тренера подсказывают ей, что надо идти вперед. Ну а сейчас Дина Исламбекова показывает отличное движение в обороне, уходя от атаки Лязат Кюнгейбаевой. И сразу же продолжается атака в исполнении Лязат Кюнгейбаевой. Никак не останавливается она. Ну и все правильно делает сейчас Лязат. Надо подтверждать свой высокий класс. Остается 20 секунд до конца второго раунда. Дина Исламбекова на дистанции сейчас пытается держать свою соперницу, но не совсем у нее это получилось. Лязат Кюнгейбаева идет просто вперед и пытается смести свою соперницу. Во втором раунде сейчас намного точнее Лязат Кюнгейбаева. Дина Исламбекова пытается удержать свою соперницу, но не совсем успешно. Сейчас крупным планом Дина Исламбекова. Ринг-анонсер знакомит публику с ее достижениями, о которых мы уже несколько раз говорили. Но теперь в третьем раунде надо сейчас Дине Исламбековой немножко добавить. Или быть намного точнее, работая вторым номером. А сейчас нам показывают хайлайты второго раунда, где очень много точных ударов показала Лязат Кюнгейбаева. Итак, сигнализирует судья-хронометрист о том, что нужно выходить в ринг. И ждем начала третьего раунда. Лязат Кюнгейбаева қазірге әзірге 14 Қазақстан чемпионы болуға жақын тұр. Дина Исламбекова биылда алтыннан құралақан қалатын сияқты. Қазір 3-ші раундта енді барын салмаса
Екінші раундта өте ауыр бірнеше соққыны өткізіп алды. Исламбекова. Бүгін әрине өте жас және тәжірибелі боксшылар кездескен жекпе-жектерді көрдік. Күнгейбаева мен Исламбекова. Екеуінің жас айырмашылық туры 13 жас. Оған дейін Надежда Рябец пен Марина Вальнованы көрдіңіздер рингте. Дәл ол жекпе-жекте, ол текетіресте Рябец, яғни жастық жеңген еді. Қазір Күнгейбаеваның бұрышында отқан бапкерлер. Ой, жақсы қазір. Осы жерде жақын қашықтыққа келген кезде Күнгейбаеваның бір басымдылығы әйтеуір дәл соққы бақытта үлгеруде. Ең басы үлгеріп қалуда. Ал Дина Исламбекова сол шегініп үлгер алмай жатыр. Мен тағы да қазір қараңыздаршы, оң қолмен соққы өткізіп алуға мәжбүр болды. Қазір раздап шаршап та қалды екі боксшы. Сол қолын созып тұрып тура джеб соққысын бағыттаған еді Ләззат Күнгейбаева қазір. Бірақ қарсы бағытта өзі де бір соққыны қабылдап алды. Ой, бұлай болмайды енді қазір. Бұл жерде Дина Исламбекованың өзі де жай ғана жымиып қоя салды. Бас салып алған тұлда тек қана Ләззат Күнгейбаева жеңіске деген сондай бір жігерлік танытуда. Я, қапталдағы төрешілерді сендіру керек дедім ғой мен. Егер тең дәрежеде өтетін болса кездесу, төрешілер осындай жалпы шабуылдаған боксшыларға бүйрек өртіп тұрады. Оны соңғы өткен әлем чемпионатында, соңғы өткен олимпиада ойындарында да көрдік. Жалпы бокстың форматы, бокстың формуласы, бокстағы қапталдағы төрешілердің рингтегі боксшыларды бағалай білуі, бағамдай білуі аздап бір өзгеріп кеткен қазір заманауи бокста. Үшінші раундта қазір қайбір бокс басым түсті деп айту қиын. Енді тең дәрежеде кездесу өтіп жатыр және жекпе-жек аяқталды. Дина Исламбекова өзінің жеңгеніне сенімді қазір. Қолын көтеріп жеңісті ерте тойлауды бастап кетті. Бірақ төрешілер қазір шешім қабылдайды, сондықтан да асықпаған жөн. Ал тәжірибелі Күнгейбаев әрине бұл жерде қазір қызбалыққа салынып жеңісті ерте тойлап рингте айғайға баспайды, түсінікті. Сабырлық ең бастысы қазір төрешілер әділ бағасын берер. Бұл жекпе-жекте төрешілердің бір ауызды шешімімен жеңіске жеткен көк бұрыштағы боксшы Исламбекова Дина. Бір ауызбен жеңіске жеткен Дина Исламбекова қазір Ләззат Күнгейбаева төрешілермен келіспейтіндей бар. Шыны керек, бізде қазір таң қалдық бұл шешім. Енді жеңіске жетсе де бір ауызбен жеңіске жетті деген артықтау болған сияқты. Жеңіс бие Дина Исламбекова. Ай, жарайсың, ең бастысы қазір бұл боксшы бапкердің сенімін ақтады, өз елінің, өз жерінің сенімін ақтады. Қазақстан чемпионы болды Күнгейбаева. 10 дүркін чемпион бола алған жоқ және рингті тәрк етпеуде. Ләззат Күнгейбаева келіспейді. Да, действительно, неожиданно. Все-таки... Бір ауыздан енді қазір төрешілердің шешімі дегенге шыны керек, мен де сенің кіремей отырмын. Да, действительно, 5-0 это слишком для такого. Вот мы видим все сейчас на хайлайтах, как было точнее намного Ләззат Күнгейбаева. Да, действительно, Дина Исламбекова могла держать на дистанции, показывала хороший бокс, содержательный, не грязный, но... Все-таки напор и точность также должны были учитываться. Все-таки 5-0, на мой взгляд, это тоже чересчур. И поэтому и сама Ләззат Күнгейбаева не согласна с решением судей.